Батыс Қазақстан облысының Ақжайық ауданында марқа етін экспортқа шығаруға мүмкіндік беретін кешен іске қосылды. Ет өңдейтін жаңа зауыт жылына 8 мың тоннаға дейін тоңазытылған қозы етін өңдеп, сырт елдердің нарығына саудаламақ. Бүгінде өңірдің индустриалдық даму картасына енген жоба болашақта 285 адамды жұмыспен қамтуға мүмкіндік береді. Қазақстандық кәсіпорынның келешегімен сол өңірдегі тілшіміз Талғат Серқалиұлы танысып қайтты. Марқа етін қалдықсыз өңдеуге мүмкіндік беретін кешендегі өндірістік желілер толықтай автоматты түрде жұмыс істейді. Құны 2 миллиард теңге болатын итальяндық қондырғылар Қазагро қаржының лизингтік желілері арқылы сатып алынған. Комбинатта тәулігіне 1400 бас марқа еті өңделеді. Дайын өнімнің 80% экспортқа шығарылады. Негізі біздің мекеме экспортқа бағытталған. Сондықтан да біз қазір дайын өнімнің қазір біз мынау Ресеймен, Иран, Әзербайжанмен алдын ала меморандум дейді ғой, сондай белгілі бір келіссөздеріміз бар. Сондықтан да біз сол бағыттарда жұмыс істейміз. Ал енді қазір біздің негізгі экспортқа біз 5000 тонна ет өндіретін болсақ бізге тиімді. Кәсіпорынның жылдық қуаты 350 мың басқа есептелген. Өңірде Шопан ата түлігінің саны 1 миллионға жеткенін ескерсек, шикізат мәселесі де оң шешілді деп санауға болады дейді мамандар. Осы ет сою комбинаты мына Ақжайық ауданына келіп орналасудың өзіндік бір себебі бар. Біріншіден малдың шоғырланған жері осы оңтүстік аудандар, Батыс Қазақстан облысындағы Ақжайық ауданы, Жағала, Қазталық, Орда, Жәнібек аудандары. Қазіргі кезде енді мына ет сою комбинаты күн тәулігіне 1200-1400 басқа дейін қой етін соятын болса, осы мына Ақжайық ауданында бізде орналасқан осы ет комбинаты бүгін міне тесттен өтіп жатыр. Бұл өте үлкен мүмкіндік. Қазіргі таңда біз мынау кеден одағында жұмыс істеп жатқанымызда, мынау ертең үлкен әлемдік сауда одағына кірейін деп тұрғанымызда біздің ауыл шаруашылық өнімдерін өндірушілердің осындай жаңа технологиялармен өз өнімдерін қандай үлкен рынктарға жеткізуге мүмкіндік беретін бірде бір осы кәсіпорын. Ең бастысы жаңа нысанның іске қосылуы өңірде мал басының көбеюіне оң ықпал етпек. Қазірдің өзінде жаңа кешен жанынан тәулігіне 50 бас ірі қара етін өңдейтін желінің құрылысы басталды. Талғат Серікқалиұлы, Руслан Ғазизов, Қанат Махмутов, Батыс Қазақстан облысынан.